Бил белгілі тарихшы этнограф Халил Арғынбаевтың туғанына 100 жыл. Ол қазақ халқының қолданбалы қолөнерін ұзақ жыл зерттеп мол мұра қалдырған ғалым. Көптеген ғылыми еңбектің монографиялардың авторы. Әлкей Марғұланның ғылыми мектебін жалғастырушы. Халил Арғынбаев 1924 жылы Баянауыл ауданы Жүзіпбек Аймауытов ауылында дүниеге келген. Жастайынан білімге, ғылымға құштарлығымен танылған, құймақұлақ естігенін есте сақтайтын зейінді бала болыпты. Ол екінші дүниежүзілік соғысына қатысқан ардагер, кейін Қазпи және Қазуде тарих мамандығы бойынша білім алады. Еңбек жолын мұғалім болып бастаған ол көп кешікпей ғылым жолына түседі. Бүгінгі Қазақстанның бүкіл территориясын зерттеп шыққан кісі. Бүгінгі өзінің жәнегі адал еңбегінің арқасында тынбай түн ұйқысын төрт бөліп осы қазақтың жалпысы салт дәстүр осы қолданбалы қолөнерін зерттеген адамдардың бірі. Енді бұл кісі сол туралы мысалы көптеген еңбектер жазған. Мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай қамшының түрлері деп тұрмыз кезде өмілдірік жүгендердің түрлері осының бәрін өзі қолмен сызған қарасаңыз. Қазақ халқының тарихи этнографиясы саласында 200-ден астам ғылыми еңбек, бірнеше монография жазған. 1959-1976 жылдар аралығында Қазақстанның бірқатар облыстарына арнайы ұйымдастырылған этнографиялық экспедицияларды басқарды. Қазақстан және Орта Азия халықтарының тарихи этнография атласын жасауға атсалысты. Арғынбаев Қазақстандағы этнография ғылымының негізін салған академик Әлкей Марғұланның ғылым мектебі дәстүрін дамытты. Тоқым түрлері дейді, желдік дейді жаңағы. Атқа қолданатын мінекей. Мынау енді ерекше мынау мысалы 5-сі қазіргі кезде көп қолданыста бола бермейді, бірақ та ол кісі сызып салып кеткен екен. Мынау ердің жаңағы аттың арқасына батпас үшін ердің қасының астына қоя салатындай қып істеген. Мына жерде екі бау тағып кигізе салатындай қып. Мынау енді былғары, былғарға және ой өрнектерін қалай салу керек екенін барлығын қолмен салып көрсеткен. Тағы да артына мінекей Арғынбаев деп өзінің қолтаңбасын салып кеткен қазақтың ер тұрмандары жайында дейді. Ол қазақ халқының дәстүрлі отбасы, неке туралы, жалпы қазақ халқының тұрмысына қатысты көптеген ғылыми еңбектер жазған. Биыл белгілі ғалымның туғанына 100 жыл, осыған орай облыста бірқатар шаралар өтеді деп жоспарлануда. Жанасыл Серікбол, Алексей Мехедов, Ертіс Ақпарат.